Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер және 7-ші сынып оқушылары. Мен Киялов Айда Бауыржанова, Меңді қара ауданы әкімдігі білім бөлімінің Ғабас Шымбаев атындағы Боровской мектеп гимназиясы мемлекеттік мекемесінің математика пәні мұғалімімін. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 7-ші сыныптағы геометрия курсын қайталау. Сабақты бастамас бұрын мына сұрақтарға жауап берелік. Өткен тақырыптарды есімізге түсірейік. Кесінді дегеніміз не? Жазыңқы бұрыштың шамасы неше градусқа тең? Параллель түрлер дегеніміз не? Сыбайлас және вертикаль бұрыштар дегеніміз не? Қандай түрлерді перпендикуляр түрлер деп атайды? Бұрыш бисектрисасы деп нені айтады? Үш бұрыштар теңдігінің қандай белгілерін білесің? Үш бұрыштың орта сызығы дегеніміз не? Үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы неге тең? Хорда дегеніміз не? Үш бұрышқа іштей және сыртта сызылған шеңбердің центрі қалай табады? 81-ші беттегі 5-1-ші есепті шығарамыз. Берілгені AB тең 8 см. К нүктесі AB кесіндісінің ортасы болатынын ескере отырып, AB түзуінен AX қосу BX қосу KX тең 9 см болатындай етіп, барлық X нүктелерін табыңдар. Бұл нүктелерді суреттен көрсетіңдер. Ең алдымен біз К нүктесі AB-ның ортасында тұрғанын ескеруіміз қажет. Яғни AK тең BK-ға, AB-ны бөлеміз 2-ге, тең 8 бөлу 2 тең 4 см. Яғни AK мен BK 4 см-ге тең. Осыдан біз KX 1 см-ге тең екенін табамыз. Енді мына суретке қарасаңыздар, К AB-ның ортасында тұр. Яғни AK тең BK-ға, олар 4 см. Жазамыз. 4 және BK-да 4-ге тең. KX 1-ге тең. Енді бұны дәптерлеріне жазып алыңдар. AX тең болады. Яғни мына кесінді. Бұл бізде AK-дан азайтамыз KX-ті. Сол кезде 4 азайту 1 тең 3 см. BX тең болады. BK-ға қосамыз KX-ті. Бұнда BK тең 4-ге, KX тең 1-ге. Сонда тең 5 см. Енді орнына қоямыз. AX бізде 3 см, қосу 5 см, қосу 1 см. Тең 9 см. Келесі есеп, тең бүйірлеуіш бұрыштың периметрі 24 см. Ал бүйір қабырғасы 4 см болса, қалған қабырғаларын тап. Ол үшін біз тең бүйірлеуіш бұрышты сызамыз. А, Б, С деп жазып қояйық. А, Б болсын, және С. Берілгенін жазамыз. Үш бұрыш А, Б, С. Өтір. Тең бүйірлі болғандықтан бүйір қабырғаларын жазамыз. AB тең BC-ға. AB тең BC-ға.
суреттен белгілеп қоямыз тең екенін. Бүйір қабырғасы 9-ға тең. Мысалы, АБ тең 9 дейік. Немесе мына жерден бірден тең болады, 9 деп жазып қоюымызға болады. Сантиметр. Периметр. Үш бұрыш ABC. А. Б. С. Тем болады. 24 сантиметр. Қалған қабырғаларын табуымыз керек. Яғни бізде белгісіз АЦ қабырғасы. АЦ сұрақ белгісі. Периметрді ескеріп, біз АЦ қабырғасын оңай таба аламыз. АЦ тең болады. Периметр бізде барлық қабырғаларының қосындысы. Екі қабырғасын біз білеміз, яғни периметрден 24-тен азайтамыз қалған екі қабырғаларының қосындысын. АБ қосу БЦ. АЦ тең болады. Жиырма төрт азайтылған. АБ мен БЦ бізде 9-ға тең. Яғни 24 азайту 18 жазуымызға болады. Тең болады 6-ға. Яғни АЦ табаны 6-ға тең болды. Жауабы 6 сантиметр жазып қойыңыздар. Келесі есеп сызбаға қарап ABC бұрышын тап. ABC бұрыш, яғни бізге мына бұрышты табуымыз керек. Сызбадан көріп отырмыз. Сыртқы бұрыш бізде 60 градус. Яғни мына жердегі бұрышты біз оңай таба аламыз. Ол вертикаль бұрыш. Оған мысалы D деп қояйық. Дөбірші бізде 60 градусқа тен. Енді БА бізде АД қабырғасын ақ бөледі. Яғни БА бізде медианы. БА медианы. Және де БС және БД қабырғалары тен, яғни бұл үш бұрыш бізде тен бүйірлі үш бұрыш. Осы қасиеттерді пайдалана отырып, біз қазір бұрыштарды оңай табуымызға болады. Егер А, Д, Б, С үш бұрышы тен бүйірлі үш бұрыш болса, табанындағы бұрыштары тен болады, яғни Д тен болады С-ға. Жазып қояйық. Д бұрышы тең болады С бұрышына. Тең 60 градус. Енді екі бұрышын білгендіктен біз Б бұрышын таба аламыз. Б бұрышы тең болады
үш бұрыштардың ішкі бұрыштарының қосындысы 120 градусқа тең деген теореманы пайдаланып, бұл бұрышын таба аламыз. 180 градус азайтылған, қалған екі бұрыштарының қосындысы, яғни 120 градус. Азайту 120 градус. Тең болады. Б бұрышы бізде 60 градусқа тең болды. Бірақ бізге табуымыз керек А, Б, С бұрышын. А, Б, С бұрышын табуымыз керек. Яғни мына жердегі кішкентай бұрышты. Біз білеміз, бұл А, Б, С бұрышын табу үшін 60-ды бөлеміз 2-ге. Бұрыш А, Б, С. Тем болады. 60. Бөлу. 2. Тен. 30 градус. Осыдан біз А, Б, С бұрышын таптық. Үшінші жаттығу тарды табыңдар. Бірінші деп қояйық. Біріншіде біз А бұрышы және С бұрышы белгілі, бізге Б бұрышын табуымыз керек. Сендер барлықтарында білетін теорема үш бұрыштардың ішкі бұрыштарының қосындысы жайлы. Яғни Б бұрышы тең болады. Үш бұрыштардың ішкі бұрыштарының қосындысы 180 градусқа тең. Яғни біз 180-нен азайтамыз. Қалған екі бұрыштардың қосындысын 35 қосу 45. Бұл бізде 80 градус болады. 180 азайту 80. Тең 100 градус. Б бұрышын таптық. Енді келесі, екіншісі. Белгісіз бұрыш бізде С бұрыш болыпты. Б бұрышы бізде белгілі, А бұрышын табуымыз керек. А бұрышын сыртқы бұрышы белгілі, яғни бұл бізде сыбайлас бұрыштар. Сыбайлас бұрыштардың қосындысы 180 градусқа тең. Яғни А бұрышы тең болады. 180-нен азайтамыз 110 градусты. Тен 70 градус. Б бұрышын және А бұрышын білгендіктен біз С бұрышын оңай таба аламыз. Бұрыш С тең болады. 180-нен азайтамыз. 70 пен 40-ты қосамыз. Тең болады. 180 азайту 110 тең 70 градус. Қалған үш бұрыштардың белгісіз бұрыштарын өздерін есептеп шығарыңдар. Видеоны паузаға қоюларына болады.
балалар үй жұмысына сендерге геометрия курсын қайталау 82-ші беттегі номер 5-8 және 5-11 есепті шығару. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.